Дағдарыс және төтенше жағдай кезінде азаматтарды қорғау, қоғамдық қауіпсіздік, құқықтық тәртіп. Ішкі істер министрлігінің Алматы академиясында осы тақырыпта дөңгелек үстел өтті. Оған адам құқықтары жөніндегі уәкіл, құқық қорғау органдары, қоғамдық және халықаралық ұйым өкілдері қатысты. Қоғам қауіпсіздігі мемлекеттің басты құндылығы. Сондықтан тәртіпсіздік кезінде құқық қорғау жүйесі қоғаммен қалай байланыс орнатуы керек. Бұл мәселе әлем елдерінің тәжірибесімен салыстырмалы түрде қаралды. Когда страна в опасности, все зовут Бога и солдата. Тәртіпсіздік кезінде қару қолдану туралы заңнамаға өзгеріс енгізуге ұсыныс білдіріп жатырмыз. Бейбіт шеруде ешкім қару қолданбайды. Қаңтар оқиғасында басталғаннан соңына дейін өзім жүрдім. Халық орталық алаңға лап қойды. Біз тек арнайы техника апарып қойдық. Біздің қызметкерлер соққыға жығылса да қару қолданбады. Заң бойынша стратегиялық нысанға шабуыл жасалған кезде қару атуға рұқсат берілген. Тек 1000 адам әкімдік ғимаратына басып кірген кезде арнайы қару пайдаланылды. Қару полиция департаментінің қару қоймасына шабуыл жасалған кезде атылды. Халыққа емес, шабуылшыларға тойтарыс беру үшін біз осыны түсінуіміз керек. Қаңтар айындағы бүлік, оның ішінде тәртіпсіздік, құқық бұзушылық пен қылмыс, құқық қорғау және арнайы құрылымдардың іс-әрекеттеріне жан-жақты талдау жасалды. Мұның барлығы көпшіліктің заңнан бейхабар екенін көрсетіп отыр. Жиналғандар құқықтық білімді күшейтуге ден қоюға баса назар аударды. Министерство внутренних дел заключило какой-то меморандум. Ішкі істер министрлігі Америка құрама штатының полиция академиясымен меморандум жасау қажет. Ол жақта заң қатаң, әсіресе қару пайдалануға қатысты. Әлемдік тәжірибелерді пайдалану керек. Грузияға барып, ТНД елдері, Еуропаның тәжірибелерін көруіміз керек. Білім және ғылым министрлігі мектепке заңнама пәнін енгізу керек. Заң мен тәртіптің не екенін бала кезден біліп өскен адам қоғамға қауіп келтірмейді. Тәртіпсіздікке шыққандар заң білмей тұр, соңғы неге апаратынын сараламады. Шара барысында қатысушылар қоғам қауіпсіздігіне кепілдік, қызметкерлерді психологиялық және моральдық тұрғыда қолдау, мамандық мәртебесін арттыруға қатысты ұсыныстарын білдірді. Сондай-ақ жаппай тәртіпсіздіктің алдын алуға қатысты бірлескен жұмыстар жүргізуге қатысты ойларын айтты.